Тағыда сол Алматы облысында атанадан оңбай таяқ жеген ұстаздың ісі 11 ай жүргізілген тергеуден кейін сотқа енді жетті. Мұғалімге жұдырық жұмсаған Надежда Митрошенко қылмыстық кодекстің денсаулыққа қасақана орташа дәрежелі зиян келтіру бабы бойынша айыпталып отыр. Елімізде мектеп ұстазы алғаш рет өз құқығын қорғап, сот арқылы әділдік орнатпақ. Сондықтан бұл іске бүкіл қоғам көз тігіп отыр. Гүлзира Байділдаева Боралдай кентіндегі Кенен Әзірбаев атындағы нөмірі 15-ші мектепте директордың оқу ісі жөніндегі орынбасары, әдіскер әрі биология пәнінің мұғалімі болып жұмыс істеген. Былтыр қаңтардың 12-сі күні ол сабақ жүргізуге кедергі келтірген 6-шы сынып оқушысына ескерту жасаған екен. 4 күннен кейін оқушының анасы қызы мен ұлын ертіп келіп, ұстазды кабинетіне әбден сабаған. Соққының қатты болғаны сонша құлақ жарғым жарылып, миым шайқалып, 2 ай ауруханада жаттым дейді. Тұрғаннан кейін аудиограмма түсірілім бойынша сол жақ құлағым 65%, оң жақ құлағым 25% құрады. Естімеушілігі, туга ухость, второй степени деп. Қазір іс Іле аудандық сотында қаралып жатыр. Бет жүзін көрсетуге рұқсат бермеген Надежда Митрошенко денсаулыққа қасақана, ауырлығы орташа зиян келтіру бабы бойынша сотталып жатыр. Ол бұған дейін мұғалімнің өзі баламды ұрды деп сотқа арыз түсірген екен. Алайда ол іс дәлелін таппаған. Бүгін сот отырысында ата-ана мен ұстаз арасында кикілжіңді өз көзімен көрген мұғалімдер сөз сөйледі. Жүгіріп шығып есікті ашып көмекке шақырғанда ол уже кәдімгідей теуіп қолыменен. Қолымен ұрып сөйткен көрінбе, бірақ сыртқа шығып кеткен кезінде қандай бір санаулы уақыттың ішінде ғой, бәрі бірден болып кетті. Жерге құлап жатты Гүлзір өтегеніні, шашынан тартып былай ұрғанын көрдім. Бүгінгі отырыста сотталушыға сөз берілген жоқ. Ол тілшілерге сұхбат беруден де бас тартты. Енді заң бойынша Надежда Митрошенко 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал Гүлзира Байділдаева одан тағы моральдық әрі материалдық шығын талап етпек. Митрошенконың 2 баласы Даушықан мектепте әлі оқып жатыр. Ал өмірі үшін қауіптенген ұстаз басқа мектепке ауысып кетуге мәжбүр болған. Ләззат Ахмеджан, Оман, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы облысы.